Ал Алматы дәріханаларына келушілердің 55% препараттарды дәрігердің рецептінсіз алады. Мұндай мәлімет қалалық тауарлар мен қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау департаменті мен Асфендияров медициналық университеті бірлесіп жүргізген сауалнамадан кейін белгілі болған. Сауалнамаға 150-ден астам тұрғын қатысқан. Олардың 20% сырттан келгендер. Әлеуметтік дәріхана алдында кезекте тұрған алматылықтар арасында өткізілген. То есть отсюда видно, что большинство людей. Осы сауалнамадан кейін әлі де болса көпшілік өздігінен ем қабылдап жатқан байқауға болады. Бұл тұрғыда барша қазақстандықтардан дәрігердің нұсқауынсыз ем қабылдамауды сұраймыз, өйткені кез келген дәрінің кері әсері бар. Оның неге алып келіп соғатынын өздеріңіз білесіздер. Сондай-ақ сауалнамаға қатысқандардың 54,1%, яғни 66 адам дәрі-дәрмектерді өздері үшін алғанын, ал 38,5%, немесе 47 адам өзгелер үшін алғандарын айтты. Өзге аймаққа жіберу үшін 6,6%, немесе 8 адам. Сонымен қатар бір адам дәрінің қорын жасау үшін алатынын да жасырмады. Сауалнамада қатысқандардың 33%, немесе 40 адам дәрілерді өкпенің қабынуы, яғни пневмония емдейтін алатын дәрілерді алса, 23%, яғни 28 адам ковидті емдеу үшін алған. 12%, яғни 15 адам басқа аурулармен емделу үшін дәрілер сатып алған.